Үкіметтің жұмысы халыққа түсінікті, әрі ашық болуы шарт. Президент берген тапсырмалар жайлы жиі есе беру керек. Мәжіліс депутаты Ерлан Сайыров премьер-министрге осындай сауал жолдады. Оның сөзінше президент кедейшілік тақырыбын ашық айтып, халықтың әл-ауқатын арттыру жөнінде нақты тапсырмалар берді. Бір ай өтті. Үкімет өз деңгейінде еңбектенген болар. Десе де жаңа Қазақстан философиясы ашық диалогты, шынайы дискуссияны талап етеді. Жабық стилде жұмыс істеу, бағыт-бағдарды елге түсіндіре алмау стилі артта қалу керек деді депутат. Үкімет мүшелерінің мәжіліске қоғам өкілдерінің қатысуымен президент берген келесі тапсырмалар: кедейшілікпен күрес, жұмыссыздық мәселесі, кіші және орта бизнесті дамыту, сыртқа заңсыз кеткен капиталды қайтару проблематикасы, Самұрық-Қазынаны реформалау, РОП-ты оңтайландыру мәселелері бойынша есеп бергендеріңіз абзал. Халқымыз нақты қадам, ұтымды шешімдерді күтіп отыр.